Үкімет басына Олжас Бектенов келді. Парламент мәжілісі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын қолдады. Дауыс беру нәтижесінде отырысқа қатысқан 69 депутат қолдап, жетеуі қалыс қалды. Парламенттің батасын алып, премьер-министр тағына жайғасқан Олжас Бектенов бұған дейін президент әкімшілігінің басшысы қызметін атқарды. Оның алдында сыбайлас жемқорлықпен күрес агенттігіне жетекшілік етті. 43 жастағы үкімет басшысына не күтеміз? Бектеновтің экс-премьер Смайловтан артықшылығы неде? Толырақ тілші тарқатады. Көпшілік күткендей президент Қасым Жомарт Тоқаев мәжіліске Олжас Бектеновтың кандидатурасын ұсынды. Бектенов бұған дейін президент әкімшілігінің басшысы қызметін атқарды, ал оның алдында сыбайлас жемқорлықпен күрес агенттігінде жетекшілік етті. Өте батыл, тәртіпті, өзісіне жауапты деген баға берді оған президент. Олжас Абайұлы Бектеновтың кандидатурасын мәжілістің қарауына ұсынамын. Бұл кандидатураны әуелі Аманат партиясы ұсынды, мен бұл ұсыныспен келістім. Олжас Бектенов тәжірибелі мемлекеттік қызметші, оның Қазақстан экономикасы және басқа да салалар бойынша білімі мол, ұйымдастыру қабілеті жоғары, өзі тәртіпті адал еңбекқор азамат. Сондықтан ел экономикасының алдында тұрған мақсаттарды жүзге асыруға қабілеті жетеді деп ойлаймын. Осылайша мәжілістің отырысында депутаттар премьер-министр лауазымына Олжас Бектеновтың кандидатурасын қолдады. Парламенттегі 6 саяси партияның 4-і бірауыздан қолдап дауыс берсе, Қазақстан халық партиясы мен Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы қалыс қалды. 69 депутат жақтап, 7-і қалыс қалды. Көпшілік дауыспен үкімет басшысы тағына жайғасқан Олжас Бектенов еліміздің 12-ші премьер-министр атанды. Алматылық 43 жасар су жаңа премьердің алдында атқаратын шаруа көп. Бұрын соңды болмаған сын-қатерлер дәуірінде зор экономикалық серпіліс жасауымыз керек. Халықтың әл-ауқатын арттыру мақсатында үкімет батыл әрі тиімді қадамдар жасайтын болады. Өңдеу саласын жедел дамытуға баса мән беріледі. Мұнай-газ және көмір химиясы, металды терең өңдеу, машина жасау, автобөлшектер шығару, яғни жоғары деңгейде өңделген өнім шығаратын салаларды барынша дамытамыз. Отандық өндірісімізді ынталандыруға бағытталған нақты шаралар қабылданатын болады. Депутаттар қоғам постқаңтарлық үкіметтің отставкасын көп күтті, ал жаңа үкімет басшысы жемқорлықты жоюға күш салады дейді. Смайыловқа біріншіден, Смайылов осы президенттің 42 айында жариялаған жолдауында осы экономикалық өзгерістерге бой берген жоқ, іске асырған жоқ. Жоқ, ақтамады деп айтуға болмайды. Экономикалық өсім болды, бюджет 24 триллионға көтерілді. Смайыловтың тұсында біз заңсыз шығарылған активтер, ұлттық қор балаларға сияқты маңызды заңдарды ел үшін пайдаландық. Біз оны пайдаландық деп қабылдадық. Жоқ, енді 10 балды шкаламен маған енді оның қиындау енді. Әрине 10 балға татымайтын үкімет болды. Бәлкім табандылық жетпеген шығар, бәлкім дер кезінде уақытында жауапкершілік алып, шұғыл халықтың бел ортасынан табылып, халықтың мұң мұқтажын одан да бір шешуге қатысты белгілі бір қажыр қайрат жетпеген шығар деп ойлаймын. Сыбайлас жемқорлыққа байланысты не орта жолда тоқтап қалады, не аяғына дейін жетпейді. Жаңа премьер-министрдің және жаңа министрлер кабинетінің бір табанды қызметі болады деп сенемін. Үкіметтің жаңа құрамында жаңа тұлғаларды көруіміз де мүмкін. Президент қаржы экономикалық блокта референдум болады деді. Осыған қарағанда қаржы экономика министрлері жылы орнымен қоштасады деп күтілуде. Енді Әлихан Асханұлы өзі қаржы министрлігінен шыққаннан кейін және қаржы министрлігінің және экономика министрлігінің саясаты осы Әлихан Асханұлының саясатымен сай болғаннан кейін президенттің өзі де айтты, осы екі министрлікте менің ойымша өзгерістер болу керек. Кабинет министріне қарасаңыз 90% келгеніне жарты жыл болған жоқ. Сондықтан да олардың нәтижесінде қазір көріп тұрған жоқпыз. Сондықтан да маған олардың және біздің партиямыздың алдында бұл министрлердің барлығы аутсайдер. Себебі олар әлі нақты өкімет барысында, жұмыс барысында ешқандай нәтиже әкелген жоқ. Қуантаров Жомабаев ауысу керек пе керек? Бұл жерде сіз кішкене. Қазір мына біз қазір бөліп айтайықшы. Біріншіден министрлерді тағайындау деген бұл таза президенттің құзыреті. Біз оған араласпаймыз. Бірақ мен өзім пікірімше, мына қазір ғана бір әріптесіңіз сұрақ қойды ғой, негізінде мына бұл салаларды нақты өндірістің өткен
тәжібесі бар, заводтарды, компанияларды басқарған азаматтар келсе дұрыс болар еді. Ел үкіметін 2 жыл басқарған Алихан Смайловтың орнына келген Олжас Бектенов бастаған министрлер кабинеті 30%-ға жаңарады деген болжам бар. Көпке бармай сенбінің кешінде қазақ қоғамы су жаңа министрлермен танысып та үлгеруі мүмкін. Себебі депутаттар бүгін жұмыста табжылмай отырып, жоғары жақтың ұсынған кандидаттарына дауыс беруі керек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.